Отырар ауданында да бірге таза Қазақстан экологиялық акциясы өз жалғасын тапты. Ауданның барлық ауыл округтерін қамтыған шараға тұрғындармен қатар мекемелер, кәсіпорын қызметкерлері де белсенділікпен қатысты. 4000-ға жуық отырарлықтар қатысқан сенбілікке аудандағы 33 техника жұмылдырылған болатын. Ауыл округ әкімдерінің алдын ала белгілеп берген нысандары бойынша сенбілікке келген қатысушылар қоршауларды сырлау, көшелерді қоқыстан тазартып, саябақтар мен арық бойларындағы арам шөп шабу секілді жұмыстарды белсенділікпен атқарды. Аудан территориясының қоқыс қалдықтарынан тазартып жиналған қоқыстар арнайы орындарға төгілді. Сенбілік тазалық кепілі. Аудан тазалығына үлес қосу туған жерге деген қамқорлық болып табылады. Осы орайда аудан жастары да тазалық жұмыстарына өз үлестерін қосты. Аудан ортақ үйіміз, сондықтан оның көркейіп гүлденуіне әрбір тұрғын бей-жай қарамай, қоқыс қалдықтарын кез келген жерге лақтырмай таза ұстауға атсалысуы қажет.